Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев православ христиандарын және барлық қазақстандықтарды Рождествомен құттықтады деп хабарлады елбасы сайты. Бұл мейрам ғасырлар бойы татулық пен ізгіліктің, сүйіспеншілік пен мейірімділіктің символы болып келеді. Оның өзегінде зор жасампаз күш, үміт пен үйлесім ұялап жатыр. Мәңгілік рухани құндылықтар біздің елдегі барлық діндер мен этностар өкілдерінің басын біріктіріп отыр. Олар татулықтың, тұрақтылық пен бірліктің берік негізіне айналып, Қазақстанның қарқынды дамуына септігін тигізуде. Осы жарқын мерекеде баршаға баянды бақыт, игілік пен мықты денсаулық тілеймін делінген құттықтауда.